Біз Бурабайдың табиғатын қарауға шықтық. О, естелікке алам. Қара, мен мынаны естелікке алдым. Мен де естелікке алдым. Помни, брат, если есть рыба, значит, есть акула. Ай, доля воровская, как и людская, не забывай. Біз оны Пирожковтың ағасы немесе Цитатер деп атадық. Цитатер деп атадық, себебі ол цитата көп айтты. Ауф. Запомни, сестренка, брат брату брат, но брат брату брат. Иә, бізде санаторийда өте көп Пирожков болды. Мысалы, осы видеоның астына ең болмаса 3 лайк жинасаңыз, санаторий 5, санаторийдағы Маша туралы болады. Осымен видео бітті. Сау болыңыз. Брат, если тебе кинут грязь в лицо, умойся.